Кешіріңіздер, маймылдардың ордасына дұрыс келдім бе? О, құдай ұрғыр. Мына өзі Луи патша ғой. Міне керек болса. Аңыздар бос сөз екен ғой. Шын мәнісінде сіз әлде қайда үлкен екенсіз. Жақсы мағынада. Андағы алып денеңізден тіпті астыңыздағы тағыңыз да көрінбейді. Ақылға сыймайды. Ұстаңдар! Тоқтаңдар, тоқтаңдар, тоқтай тұрыңдар. Ұнатпасам да, мен сендер үшін жартасқа шықтым. Нұрлы жүзіңізді көру үшін не істемедім. Асыл арманым орындалды. Жардан лақтырып жіберіңдер. Тоқтаңдар, тоқтаңдар, ей, тоқтаңдар. Тоқта, тоқта. Мен қарсымын дедім бе? Мен мүлдем қарсы емеспін. Шақырусыз келген өзім кінәлімін. Неткен әдепсіздік десеңші. Айтайын дегенім, сендер бандерлоктар сұмдық ғажап жансыңдар. Бұл туралы біреу біреу біле ме? Бәрі сендерден айналып өте береді. Мүмкін, иістеріңе бола ешкім жоламайтын шығар. Иістерің, әрине, қолқан алады. Артықшылықтарың тіпті де қызуқандылық емес, ақылдарың. Не, бірақ бастарың істейді. Ақыл ордасы. Сендердің тіпті ана бас бармақтарың бар. Оны қалай пайдаланасыңдар? Ал мен болсам, табаныммен тек қасынам, үгітем, балық аулаймын. Бар болғаны сол. Менің арманым бар. Сендер қарсы болатын шығарсыңдар. Әйткенмен, не де болса айтайын. Мен күндердің күнінде сендер сияқты бандерлог болуды армандаймын. Мен сендерді пір тұтамын. Жұлдыздарға жақын, сендерге ұқсағым келеді. Қане, тоқта! Шығарып қалмай ақ қойыңдар. Рахмет. Қош.